Өткен тәулікте тағы 91 облыс тұрғыны коронавирус жұқтырды. Оның 68-інде ауру белгілері бар. ПТР радисмен зертханалық талдаулар эпидемиологиялық көрсеткіштер бойынша 85 азаматтан және эпид қадағалау мақсатында 6 азаматтан алынды. Жалпы облыста 236 021 зерттеу жүргізілді. Оң нәтижелері пайызы жалпы санының 4 құрайды. Өткен тәулікте ПТР адისიмен 1443 зерттеу жұқтырды оның 41-і көз жұмса тоғыз ші жерлесіміз емделіп шықты ал облыстық көп бейінді ауруханада COVID-19 вирусын жұқтырған азаматтар үшін 20 орындық коронавирус бөлімі ашылған бүгінде мұнда дертке шалдыққан 22 адам ем алуда көбі зейнет жасындағы өңір тұрғындары есть у нас отделение коронавирусной инфекции коронавирус бөлімінде өкпесі 90-95 пайызға зақымдалған азаматтар бар олар бір айдан аса ем қабылдап жатыр алайда денсаулықтары әлсіз болғандықтан вирусқа төтеп бере алмауда аурухана толық облыстың қызыл аймаққа енгені бұл жаңа жылдық мейрамдарға байланысты деп ойлаймын адамдар сақтық шараларын ұмытып барады арақашықтық ұстау медициналық маска тағу бұл вирустың алдын алу шаралары сондай ақ бірінші ақпаннан бастап вакцинациялау процесі бастау алмақ тұрғындарға айтарым коронавирус адам ағзасындағы өзге де ауруларды одан әрі қоздырса вакцина сол аурулардың ушығып кетпес үшін қойылады естеріңізде болсын әлемнің ешбір мемлекеті вирусты толығымен жоятын вакцинаны ойлап тапқан жоқ